Жетісу облысының халқы қайта құрылған әкімшілік аумақтың бір жылдығын атап өтті. Аймақ тұрғындарының еселі еңбегінің нәтижесінде өңір алғашқы 4 облысының қатарына қосылған. Салтанатты шарада концерттік бағдарламадан бөлек облыстың дамуына үлес қосқан азаматтарға сый құрмет көрсетілді. Ауыл шаруашылығымен айналысатын Александра Хильниченко еңбек адамы атанса, Атымтай Жомарт аталымы бойынша аккумулятор зауытының бас директоры Ербол Ажмағамбетов марапатталды. Әлеуметтік сала номинациясына Роза Ақжаркенова лайық деп танылды. Ол 15 жылдан бері ерлік қоғамдық бірлестігі арқылы тағдыр тәлкегіне ұшыраған мүгедек жандарға жан-жақты көмек көрсетіп келеді. Мен тек қана келген адамға қол ұшын берсем екен деп ойлаймын. Оныңсыз көбінесе мүгедек балдар келеді, қиыншылығын айтады. Соларға кірісіп кішкене қол ұшын берсем ол маған бақыт деп өзім ойлаймын. Марапат алғаным әрине қуаныштымын. Бірақ жыл ғана болды ғой. Мен өзім ойлаймын, 5-6 жылдан кейін менің Жетісу облысым ең керемет облыс бола ма деп ойлаймын.